Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Арайлап атқан таңдарыңыз жақсылыққа толсын. Осы қасиетті Рамазан айында ораза ұстап ниет қылдырғандарыңызды Алла тағала қабыл етсін. Енді бүгінгі менің кішкентай бір қысқаша видео үндеуім келесі нәрсе туралы болмақ. Қазақтың жігіттері не деген мықты болған десеңізші, соны кеңес өкіметінің өзінде, қылышынан қан тамып тұрған дәуірдің өзінде қазақтың жігіттері, яғни ел басқарып тұрған қазақтың жігіттері осы қасиетті ораза кезін демалыс күнге айналдырып, ораза айт, Рамазан айының аяққы күндері, құрбан айт, наурыз мейрамдарын заңды тұрғыда ереже қабылдатып, соны заңды тұрғыдан, ресми тұрғыдан демалыс күндері қылдырып жариялатқан. Және де осындай қазақтың батыр жігіттері қасиетті жұманы демалыс күн қылдырып жариялап, ол күні елдің бәрі демалып, құлшылықпен айналысатындай жағдай жасаған. Не деген мықты жігіттер десеңізші. Ал енді осы мына қасиетті ораза айтты, құрбан айт, наурыз мейрамын және қасиетті жұманы демалыс күнге айналдырған қандай қазақтың жігіті десеңізші, қандай қазақтың батыры деген сұрақ туындайды. Ол қазақтың батыры туралы нағыз мұсылмандарға жанашыр болған. Осы мына құрбан және де ораза, наурыз, жұмамызды демалыс қылдырып жариялау туралы заң шығарған қазақтың жігіті туралы білгілеріңіз келсе, осы видеороликтің астындағы описанияға өтіп, сол жердегі сілтеме бойынша көрсеңіздер болады. Бұндай қаһарман жігіттерімізді, соны кеңес дәуірінде мұсылманға жанашыр болған жігіттер, батырларымыз туралы біз міндетті түрде білу керекпіз, ағайын.